Абайлаңыз, қалта ұрлығы. Облыстың тәртіп сақшылары қоғамдық көліктермен аялдамаларда осындай жазу бар парақшаларды жапсыруда. Мақсат қоғамда белең алған қалта ұрлығының алдын алу. Ал заңға қайшы әрекеттердің куәсі болып, қалта ұрлығының құрбанына айналсаңыз, тез арада 102 нөмірін теріп полицияға хабарласыңыз. Шара барысында тәртіп сақшылары қоғамдық көлік жүргізушілер мен жолаушыларға өз заттарына абай болуды ескертті. Өзіңе берік бол, көршіңді ұрытпа. Сақтық шараларын бекемдей отырып, ұялы телефон, әмиян және басқа да бағалы заттардың қолды болуы тежеледі дейді мамандар. Ағымдағы жылдың 2 айында өңірде 189 қалта ұрлығы есепке алынған. Оның ішінде 100 ұрлық қоғамдық көліктерде жасалған. Қазіргі таңда полиция қызметкерлері 44 қалта ұрлығы қылмысының бетін ашты. Мәселен, жорда қаспен көздің арасында бар қаржысынан айырылып қалған 30 жастағы азамат арызданған. Автобусқа мініп бара жатқан оның қалтасынан белгісіз азамат 100 000 теңгеге бағаланатын Samsung маркалы ұялы телефонын 20 000 теңгесімен қоса ұрлап кеткен. Жедел іздестіру іс-шарасы барысында сақшылар 1989 жылы туылған жұмыссыз азаматты күдікті ретінде құрықтады. Одан айғақты зат тәркіленіп, қылмыстық іс қозғалды.